Елбасы Әзербайжан мен Армения президенттерін Таулы Қарабақтағы ахуалды ушықтырмауға үндеді. Нұрсұлтан Назарбаев Әзербайжан Республикасының президенті Ильхам Алиевпен және Армения Республикасының басшысы Сер Сарксянмен телефон арқылы жеке-жеке сөйлесті. Бұл туралы Ақорданың баспасөз қызметі хабарлады. Екі ел басшыларымен әңгіме барысында елбасы Таулы Қарабақ аймағында болған оқиға барысында қарапайым адамдар мен әскери қызметшілердің қаза болуына байланысты көңіл айтты. Қазақстан президенті қос мемлекеттің басшыларын Таулы Қарабақтағы ахуалды ушықтырмауға және бейбіт келіссөздерді халықаралық құқыққа толық сәйкестікте қайта қалпына келтіруге үндеді. Сондай-ақ екі жақты ынтымақтастықтың бірқатар мәселелері талқыланды.